Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ. Елімізде бұдан былай тек балаларға арналған бірыңғай тарифі бар SIM-карта енгізілуі мүмкін. Соңғы кезде мектеп оқушылары арасында жиілеп кеткен әлімжеттік пен қайғылы оқиғалардан кейін оқу-ағарту министрлігі осындай шешімге келіпті. Министрліктегілер жасөспірімдердің бір-бірін аямай соққыға жығып, қатыгездікке баруына әлеуметтік желілерден күнде көретін жазбалардың әсері бар дейді. Сондықтан балаларды интернет желілерінен шектейтін арнайы SIM-карта қажет деп санайды. Егер оқу-ағарту вице-министрі Ерлан Оспан айтқан SIM-карта енгізілетін болса, онда баланың қандай сайтқа кіргенін, қандай әлеуметтік желіде отырғанын бақылап, интернетте кіретін уақытын шектеуге болады. Бұл әзірге тек министрліктің ұсынысы ғана. Ал Астана тұрғындарының көбі бұл бастаманы қолдайтындарын білдірді. Қазіргі балалар көздерінің бәрі телефонда. Көресің, автобуста да телефонда отырады көздерінде. Осы SIM-карта жасалғаны ол дұрыс. Неге десең, бізде көп сайттар бар. Бір шетінен дұрыс, ол қазір неше түрлі экстремальный нәрселер көп болып жатыр. Лайжы болса біздің болашақ жастарда ғой. Сол шектелгенде дұрыс деп ойлаймын. Және де біздің осы Қазақстанның веб-сайтында көп нәрсеге запрет қоюды дұрыс деп санаймын. Интернеттен көрсетеді ғой балаларға неше түрлі әлімжеттік жасау. Олар алып тастау керек, интернетті салып керек емес жалпы. Оны көрген балалар кейін бұзылады.